Ötürü vajı namazı, üyde okuluğa bolama deyip. Arine bolat, eğer de siz uykunuzda berik bolsanız. Eğer de siz üyünüzde meşitte kuttan da okudunuz, iki rakat sünnette okudunuz, uykunuz keremet, sergek, her dayım takajıtta okup jürgen kişisiz, üyünüzde barıp, takajıttan keyin barıp okuyum deseniz, ol bolat. Al bırak, ben üyge bargandan keyin uyktap kalıp, ötürü vajıpta kaza kıp aluu kaupim bar dese, onda meşitte barlığına bitirip, meşitte hatım jasap ketkeniz durus namazdı. Ең дұрысы сол. Ал енді үйіңізге барып, міндетті емес тахаждтан кейін оқу. Бірақ үйіңізге барып оқуың келеді десе, оқсаңыз проблема жоқ ешқандай. Қарызы бар адам қажылыққа барса бола ма дейді. Қарызы азғантай болатын болса, қарыз адамның жүрегіне жаңағы бір қиындық тудырмайтын болса болады. Мысалы үшін мен исламға 50 мың теңге қарызмын. 50 000 теңге қарыз деген ол кезге ұнақта беруіме болады мен жағдайым жетеді. Мен қажылықта жүрсем де ислам қыл айтпайды ана Нұралы өзі қарыз нағып жүр деп. Бірақ мен ислам қылға 500 000 қарызбын. Оны қайтара алмай жүрім. Бір күні қарасам лаббайк аллаһумма лаббайк деп қағбан айналып жүрсем ислам қыл айтады мен мынау жетісіп нағып жүр маған қарызын қайтармаймын ба дейді. Менің ана құлшылығыма кедергісі келеді осы нәрсені. Түсіндіңіздер ма? Сондықтан шамаңыз жететін болса қарызды келгеннен кейін қайтаруға ана да мұразы болатын болса, қажылық қыла аласыз. Намазда ойымды жинақтай алмаймыз дейді. Намазда ойды жинақтау үшін намаздан алдын айтылатын дұғалар бар. Ол дұғаларды білмесеңіз, аятул курсиді оқып жүрсеңіз, я болмаса фалак нас сүрелерін оқып намазға келсеңіз, сол кезде намазда ойыңыз бөлінбейді. Бөлінеді, бірақ бұрынғыдай емес. Сондықтан намаздан алдын зікірді көп айту керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға салауатты көп айту керек. Біз басымыздағы информациямен келеміз де намазға тұрып қаламыз, сол информацияны шайтан қайтадан салып жібереді, сонымен ілесіп кетеміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, ертең қияметке жақын менің сондай үмметім болады, жүрегім дүниеге тастап, денелерін мешітке алып келеді дейді. Намазда тұрамыз. Қатын көпірдегі магазинімізді ойлап тұрамыз. Намазда тұрамыз, садиктегі баламызды ойлап тұрамыз. Жүрегіміз сыртта қалып кеткен, денеміз мешіттің ішінде. Сондықтан мешітке кіріп келе жатқан кезде, мына ойдан кішкене арылу керек, Алла Тағаланы зікір етіп, жүрегімен байланыстырып, сөйтіп барып намазға кірсе, ол кезде ойыңыз көп бөліне бермейді.